Ассалому алейкум, құрметті көрермендер, арнамызға қош келдіңіздер. Шаштараз, бір қарағанда қарапай мамандық болып көрінгенімен, адамның шашын сәндеп, тұрыстап, қысқарту екінің бірінің қолынан келе бермейді. Бұл мамандықты шебер меңгерген кейбір шаштараздар, керемет әдіс тәсілмен әлемді таң қалдырып жүр. Бірі шашты өртеп қысқартса, енді бірі қылышпен шаш шауып әлек. Қысқасы, сіздерге бүгін әлемді таң қалдырған керемет шаштараздардың ғажап пен сұмдық деген әрекеттерін назарларыңызға ұсынамыз. Қызықты да, пайдалы көрілім болсын. Шаштараздың құралдары қандай болмақ? Бірінші кезекте қайшы, кейін өткір лезба, тарақ, кептіретін пен, көзге үйреншті дейлер ғой. Ал енді осылардың арасында ара тұрса қалай қарайсыз? Я, кәдімгідей ара. Арамен шашты қысқартып, шаш шалып жүрген шаштараздар да бар екен. Оның үстіне үлкен тоқ араны да қолданады. Бұл жігіт қол ара болсын, басқа да араның түрлі түрлерімен шаш тарап, шаштарды алып қысқартып жүр. Мен өз басым бұндай шаштаразға бармас едім. Құрсын, шашымды алдырамын деп басымнан айырылатын жағдай жоқ. Мен арамен шаш алғанды көріп қорқып жүрсем, Вьетнамның Дания қаласындағы Юнги Хунга есімді шаштараз кәдімгідей самуралардың қылышымен шаш қысқартып жүр. Ол бұл әдетін 2013 жылы бастапты. Содан бері қолына ешқандай қайшы ұстамайтын көрінеді. Барлық шаш қысқартудағы іс-әрекетін қылышпен істей береді. Бұл жігіттің ептілігіне қарап қалай таң қалмайсыз. Қылышын жалақтатып шаш алып жүрген мына жігітті көргенде еріксіз аузыңа мына бір сөз оралады екен. Шаш ал десе бас алады деген сөз осы жігітке қарап айтылған секілді. Анау самурайдың қылышымен шаш шабамын деп байқамай қиқ еткізіп бас шауып тастайтын секілді боп көрініп тұрады маған. Құрсын, өлсем де мынаның алдына барып шаш қысқартпаспын. Бірі арамен, бірі қылышпен шаш қысқартқанды көріп шошынғанымызбен енді ара да қылыш та құрал ғой әйтеуір. Одан қалды оларды да қайшының бір түріне жатқызуға болатын шығар деп өзімізді жұбатқанымызбен шашты өртеп қысқартқанды көргенде не айтарыңды білмей қалады екенсің. Итальяндық Альберто Альмедия есімді жігіт өз салонында тек қылышпен ғана емес шашты отпен күйдіру әдісі арқылы қысқартатын көрінеді. Оның бұл әдісі бір қарағанда қорқынышты болғанымен көптеген кісілер ол кісінің салонына арнайы іздеп келеді екен. Бұл жігіт шашыңды өртеп, қылышымен шауып зәреңді ұшырғаны былай тұрсын, кейбір қорықпайтын клиенттеріне олардың рұқсатымен Росомаханың ұзын тырнақтарын тығып шаш қысқартатын көрінеді. Мынау жігітке барып шаш қысқарту қауіп екен. Құрсын, қылышпен шапқанын қоймай басыңды үйітіп тырнағымен тырнап тастап жүр. Итальяндық шаштараз қылышпен тырнақпен қорытқанымен отты онша көп пайдаланбайды екен. Ал түркиялық Кадер Демелер есімді жігіт мүлдем қайшы ұстамайтын болып шықты. Ол тек шашты өртеп қысқартады. Стамбулдағы бұл шаштараздың салонын келушілер өте көп дейді. Түріктер оттан қорықпайды ма, немене лаулаған өрт басында лап-лап бетіп тұрса қандай күйде боласың? Бастан отырса арт жағынан ыстық дем шығатын шығар. Әзіл-әзілмен түркиялық шаштараздың шеберлігінде сөз жоқ. Бұл әдісті қайталамаған жөн, себебі отпен шашты қысқарту тек арнайы оқыған нағыз мамандардан ғана жасайлатын әрекеті. Біз түгіл тәжірибелі шаштараздар да отпен ойнамау керек екенін айтады. Отпен шаш қысқартамыз деп шашымызды өртеп, құйқамыз үйітіліп, пісіп қалып жүреміз. Болды енді, шаштараздардың бұдан артық өнерлер жоқ шығар. Қылышпен қорқытты, арамен шоршытты, отпен ойнатты, енді не қалды дейсіз ғой. Құдай-ау, балта мен шаш қысқартқанды көріп бедіңіз. Бұл әдісті еш уақытта қайталауға болмайды. Бұл анық. Сібірлік Данил Эстомин есімді шаштараз басқасын былай ғой, балта мен шашты шапқылап жүр. Дәл былай шаш қысқартудағы әдісі оғаш көрінеді. Балта мен ұзын шаштарды шапқылап әлек. Сірә бұлай істеуге әйелімен бір қырылысып қалғанда ойына келген шығар. Әйелі балтамен шапты ма, әлде өзі шапты ма, белгісіз әйтеуір шапқыласқандары көрініп тұр. Әйелі қашып өзі басып бытшыт болғандай. Дегенмен бұл жігіттің шаш алудағы әдісі әлемді дүр сілкіндіріп таң қалып отыр. Бірақ Данил есімді осынау шаштараз осы балтасымен талай шаштаразға арналған байқауларға қатысып жүлделі орындарды алған. Бұрынғай шетелді көрсетіп кеттіңіз ғой демеңіз, біздің елдің шаштараздары да өнерсіз емес. Дегенмен қылышпен шауып отпен ойнатындай дәрежеге жетпегенімен Алла қаласа ол дәрежеге де жетерміз. Ол үшін біз бен сіздің қолдауымыз қажет.
Арслан есімді қазақ шаштаразының Арс Барбер атты YouTube арнасынан тіркеліп, үлкен қолдау көрсетейік. Сонда біздің шаштаразларымыз да Алланың қалауымен, халықтың қолдауымен үлкен жетістіктерге жететін болады. Біріңді қазақ, бірің дос көрмесең, істің бәрі бос дегенді ұстанып, қазақ бауырымыз Арслан шаштараздың YouTube арнасының сілтемесін төменде көрсетемін, сол сілтемеге қарап бәріміз тіркелейік. Сіздермен болған ғажап пен сұмдық арнасы, сау, саламатта болыңыздар.